Токалалу қоғамымызда жиі талқыланатын тақырыптардың бірі. Көп әйел алу мәселесін бірі қолдаса, енді бірі түбегейлі қарсы шығады. Музон арнасының тілшілері өз кезегінде бұл тақырыпқа байланысты өнер жұлдыздар арасында сауалнама жүргізген еді. Демек, тоқал алғысы келетін әншілеріміз де жетерлік екен. Соның бірі жуырда ерекше дауыс иесі номинациясы бойынша марапатталған танымал әнші Серікбол Сайлаубек бар. Халық арасында Серікболды біздің қазақстандық Григорий Лепс деп айтып жүр. Көреміз енді. Ну, как там, повезет, там посмотрим. Ну, я бы тебя взял бы, чё взял. Біреуі тоқал алу ата бабамыздан келе жатқан дәстүр десе, қазақтың рухын көтеретін әндер шырқап жүрген Өмірқұл Айниязовтың сөзінше, тоқал алу таңға алатын дүние емес. Қазіргі таңда бүгін ертең тоқал алам деп айта алмаймын. Бірақ мүмкін керек жағдай болса, 45-ке келген кезде, мүмкін бұдан да жағдайым дұрыс болған кезде мүмкін алатын шығармын. Ойбай, анау тоқал алыпты деп бір таң қалатындай да дүние емес. Сондықтан алғысы келгендер алсын, бұйырса бізде аламыз. Өмірқұл Айниязов 45 жасында жас тоқал алама әлде махаббат сезіміне беріліп екінші рет үйлене ме, әзірге онысы белгісіз. Біреу байғаннан алады, біреу керек болғасын алады, біреу көмек көрсеткісі келіп алады. Оның қайсысы тиеді, оны қазір айта алмаймыз. Ал әнші Айқын Төлепбергеннің айтуынша, тек қалталы ер азаматтардың ғана тоқал алуға мүмкіндігі бар. Жалпы өз пікірі тоқал алуға қарсы емес. Әр адам өзі біледі. Адам күш-жігер жетіп атса, егер финансовый жағы. Мен өзім білем, өзім аламын, өзім білем. Қазақстандық америкалық тоқал көркен фильмінің басты рөлін сомдаған танымал актер Ерік Жолжақсынов қазақтың қаракөз қыздары тістегеннің аузында ұстағанның қолында кетпей, тоқал болуларына қарсылығы жоқ екенін білдірген еді. Тоқал деген ол жау емес, тоқал деген сүйікті әйел мысалы. Ол кәдімгі әйел еттен, теріден жаралған деген сияқты. Ал ата-бабаларымыз негізінде тоқал дегенге мен бүгінгі таңда басқадай бір мысалы әсерімен қарайтын сияқты. Мұхаммед пайғамбарымыздың өзі қаншама әйелге үйленген мысалы, соның сауабы тисін деп. Тіпті жаңағы бала шағасы бар әйелге үйленген ол кісі. Сол балалардың осы әйелдің сауабы тисін деп көмектесу үшін. Өнерде 10 жылдан астам уақыт жүрген асыл тобының қыздары біреуге тоқал болуға қарсы. Бірақ ер азаматтарда тоқалдардың болғаны дұрыс деген пікірде. Өз басыма айтатын болсам, әрине мен келіспес едім, бірақ ата-бабаларымызда ол бар нәрсе. Өз басым келіспеймін, бірақ ол енді ата-бабаларымызда болғасын дұрыс нәрсе шығар. Ал қоғамда тоқал мәселесін қозғап, халықтың сынына талай ұшыраған Қыдырәлі Болманов болса, осыған дейінгі айтылған алып қашпа әңгімелерді жоққа шығарып, бүгінде тоқал алуға қарсы екендігін жеткізді. Айналай, мен қарақатпен 20 жылдан бері қол ұстасып келе жатырмын, Аллаға шүкір. Бірде бір тоқал, оның қарасы да көрінген болғанда емес, болмайды да. Мысалға, жоқ нәрсені қолап жүргенімізге қанша ай болды өзі? Ойлаймын, бұл адамдардың жұмыстар жоқ па, істер жоқ па, бұл не деген, бұл қалай өзі? Сонымен тоқал алғысы келіп жүрген әншілеріміз елдің демографиясы мен қазақ қыздарының болашағын ойлап жүрген болуы мүмкін.